өлекім қазақстандықтар ассалаума өлекім ағайындар бүгін наурыздың 21-ші жұлдызы сізге айтарым қазіргі таңда қазақстанда бір ақ доллар 460 470 жетті әлі де өсе мүмкін 500-ден асады 600-ден асады азық түліктің қымбаттауы келе жатыр алдымызда кризистің көкесі келе жатыр алдымызда ағайын 30 жылда бұл үкімет қозғалмаған үкіметті осы бұл шірген жүйені жақын арада әрекет жасап қозғалып бұл елімізден шығарып тастамасақ болашағымыз болашағымыз болашақ болмайды бала шағамыздың болашағы болашақ болмайды немере шөберені айтпай ақ оған жететіні бар жетпейтіндері бар бұл экологиямен бұл ауа райының экологиясымен дегендей менің айтарым қазақстандықтар бұлай жүре берсек жер асты өсті ресурстарымыздан айырыламыз отыз жылдан бері әліге дейін дивиденд берілген жоқ бір қазақстанның азаматына бір тиын дивиденд берілген жоқ бұл үкіметтің әкесінен қалған байлығы емес қазақстанның байлығы бұл халықтың байлығы мұнай болсын алтын болсын темір болсын қазақтың байлығы әр қазақстанның азаматының байлығы сол үшін айтарым сіздерге осы бір ек аптада қозғалмасаңдар ағайындар кеш болады келесі ұлтымызды қиын жағдайда құтқару қадамдары әр қазақстандыққа елу теңге қаржылай көмек медицина саласы қызметкерлеріне жалақысын көтеру төтенше жағдай тоқтамайынша неселерді төлеуден босату қара тізімге енгізбеу барлық шетелден келген көліктерді ешбір төлемсіз тіркеуге алу тауарлардың қымбаттауына жол бермеу жол бермеу үшін кедендік төлемдерді азайту немесе алып тастау жанармай газ көмір бағасын әлді қайда төмендету жұмыссыз қалған жұмысшылардың неселерін төлеуге жәрдемдесу аман сау болыңыздар